Ассаламу алейкум, армысыз құрметті көрермен, Қазспорт арнасының тікелей эфирінде футболдан Олимпиад Қазақстан кубогының ширек финалдық матчтарын назарларыңызға ұсынамыз. Бүгін біз шырайлы Шымкент қаласынан тікелей трансляцияны көрсетеміз. Бүгін Ордабасы және Қызылжар командаларының арасындағы кездесу көрермен күткендей тартысқа толы болады деп сенеміз. Шымкенттің Ордабасы бүгін Петропавлдың Қызылжарын өз алаңында қабылдайды. Бүгін бірінші матч, екі матчтық сериядан жалғасатын бұл кездесудің жеңімпазы жартылай финалға жолдамалады. Қафуржан. Әулет асырама. Жоқ, түме асырға пас. Қандай мүмкінді қазір Ордабасының. Шабылшы бұл жерде. Бобыр Абдыхаликов болдыпты. Қақпаға еңіз алған жоқ. Қорғаушылардың арасына сытылып шығып қазір соққы жасамақ болған. Дегенмен қайталап көрейік қазір. Бұрыштама добы. Кезекті бұрыштама. Қазір екі команданың арасындағы ойын қыза түскенде 3-4 бұрыштама көтерілді. Үшеуі Ордабасының еншісінде, біреуі Қызылжардың еншісінде. Шабуыл аяқталған жоқ. Екінші демен шабуыл. Қақпашы өз орнында. Қызылжардың намысын қорған болатын. Сонымен ойын ары қарай жалғасады. Әрине Қызылжар қазір қиын жағдайда қалып тұр. Дегенмен ешқандай да мойымау қажет. Қарымта шабуыл, тамаша мүмкіндік және гол! Гол ма? Жоқ, гол емес. Бұл гол емес, бұл офсайд. Бобыр Абдыхаликов қазір тамаша ойыншылардың ортасынан саңылау тауып қашып кеткен. Дегенмен Бобырдың бұл соққысын төреші есепке алған жоқ. Себебі ойыннан тыс қалған. Қазір Бобырдың жылдамдығын, көздесіп жылдамдығын қорғаушылар бақылай алмай қалған секілді. Сонымен тамашалайық. Иә, бір иығы ойыннан тыс қалған. Сәйкесінше бұл соққы есепке алынбайды. Мамаду әуелі жасырған пас. Жоқ, әуелі емес, жерлете берген пас. Бірден пас беру керек еді. Сүйінбаевқа бұл сәтте соққы жасауға ыңғайсыз болып қалды. Алдынан екі қорғаушы атқып шықты. Все может решиться, конечно, в минимальных моментах, таких как вот этот, где случилась потеря мяча, есть возможность отдать передачу и ударить далее, но голкипер Мухамеджан. Темірлан екеуі жылдан пас алмасып, малы бірден алған жіберді. Мұнда әлбетте шабуылшылар бар, соққы жасауға болады. Бұл бұрын тамаша мүмкіндігі қазір, ал бұл соққы Кафуржан Сүйінбаев орындаған. Қорғаушылардың керіс еркінде. Иә, бүгінгі ойында құрметті қонақтардың көп екенін байқап отырсыздар. Алыстан бағытталған соққы. Романа Степанова этот удар не представлял. Вернее, а вот здесь может быть опасно. Ох. Сембаев. Әуеледе алғасырған пас. Айбар Жақсылықов және Жақсылықтың соққысын. Виктор Зябко қазір. Соққы жасауға жет және Ордабасының алға шығатын мүмкіндігі бар. Гол! Ордабасы командасы алға шықты және бұл Садовский, Евгений Садовский. Севолод Садовский, иә. Ордабасы командасын алға шығарып отыр. Қорғаушылардың бұл матч қателігі, қателеспесем, Наумов, иә, әлде Виктор Зябко болуы мүмкін. Иә, Азиз, осы бір тұста мен Сиденьовтың қандай көреген бапкер екенін таң қалып отырмын да. Себебі өткен кездесуде, Мақтаралға қарсы кездесуде, бірінші матчта 2-1 жеңілді ғой. Сенсация орын алды және қарымта матчта дәл осы ойыншылардың алмасу әсерінен Ордабасы келесі кезеңге өткен еді. Дәл міне соның нәтижесі Севолод Садовский өзінің алаңға текке шықпағанын көрсетіп, қарсылас қақпасынан саңылау тауып отыр.
соққа. Және гол! Асхат Тағберген. Не деген зеңбірек. Әдемі гол, кезекті әдемі гол. Асхатқа соққы жасатқан, әлбетте қорғаушылары да еш жоқ екен. Керемет, керемет гол әдемі. Қайталап көре бергенін тамаша. Айып соққысы. Не деген? Роман Сепанов бұл жерде қанша ұмтылса да доп қақпаның тура тоғызығына бағытталды. Ешқандай да мүмкіндігі болған жоқ. Айналдырған 5 минуттың ішінде қазір Ордабасы 2 гол соғып алға шығып отыр. Сеуат Садовскийдің соққан голынан кейін, ал мына бір голды енді білмеймін. Бәлкім осы турдың, осы кубоктың үздік голдарының қатарына қосуға толық негіз бар шығар. Иә, жалпы Асхат айып соққысын орнаған кезде Лионел Месси, Криштиану Роналдолардың өздері де шетте қарап тұратын шығар, қызығып. Қызығып қарап тұрды. Бұл әрекетіне көңіл толмайтын ашық аңғартып отыр. Пернамбуко. Соққы жасауға болады, бірақ тым кеш. Бұндай сәтте пенальти сұрайтын, әлбетте Пернамбукода да еш жоқ екен. Бірден соққы жасауға жетеді. Граф. Графтың басы әріптесіне әдемі жетті. Және Пернамбуко қазір екі ойыншыны алда өтіп пас берген. Лука Имназе қақпаға соққы жасау қажет. Бірақ мұндай соққылармен қақпашыны қорыта алмайсың. Сонымен төреші қосқан 4 минут аяқталды. Есеп 2-0. Ордабасы өз алаңында Қызылжарды 2-0 есебімен жеңіп отыр.